Assalamu alaikum. London'da halkaralık tevilsiz sot kuruldu. Bu Kıtay'dağı faşistik konsulagerler turalı, onda kamalgan Kazaklar, Kırgızlar, Özbekler, Tatarlar, Tajikler, Uyghurlar turalı Әлем ақпараты дабыл қаққалы, халықаралық адамдық құқық ұйымдары дабыл қаққалы міне 4 жылдан бері. Бұл тұңғыш рет болып тұрған құбылыс. Әрине, бұл мәселені олар бұдан бұрында осы халықаралық ұйымдар жазып, адвокаттық ұйымдар, адвокаси групптар бұны әлемде сотқа береміз деп жүрген. Гаага сотына да хаттар жаздық, бірақ қозғалмай қойған болатын. Қозғалмай қойған. Енді Лондонда сөйтіп бастамашыл халықаралық тәуелсіз сот жүйесі құрылып, ол сотта мынау Шыңжаңдағы, яғни Шығыс Түркістандағы фашистік концлагер туралы фактілерді жинайтын болды. Бұл енді үлкен әңгіме. Бұлай қарасаң енді ештен кеш жақсы дейсің, біраз ашынасың кеш болғанына да. Енді осы соттың жалғыз ғана үміті нағыз ата жұрт болып отыр. Нағыз ата жұрт. Яғни енді Қытайдың лагерінен шыққандар, бұдан бұрынғы ашық куәлік бергендер, бұл бар бір. Екіншісі, лагерден шыққандар, бірақ Қытайда туысым бар, аға бауырым бар, бала шағам бар деп ашық куәлік бермегендер. Енді осы азаматтар сіздер жасырын куәлік бере аласыздар. Сіздердің барлық видеоларыңыз, фактілеріңіз құпия сақталынады, тікелей осы Лондондағы сотқа жіберіледі. Ол әлем ақпаратында жарияланбайды. Тек жаңағы Қытайдың лагерінен шыққан 3000 адамның куәлігі дегендегі цифр толтырады. Бірақ нақтылы түрде сіз кімсіз, атыңыз кім, қашан Қытай шекарасынан өттіңіз, Қазақстан азаматсыз ба, Қытай азаматсыз ба, Қазақстанға көшіп кеп ықтияр қаталып бедің, балашағың Қазақстанда ма, Қытайлар шақырды ма, өзің бардың ба, Қытайлар сені шақырып, алдап шақырып алып, тұтқындады ма, лагерде қанша уақыт болдың, қандай қорлық көрдің, қандай азап көрдің, мәжбүрлі тамақтың ішіне дәрі қосып берді ме, жеке дәрі іштеді ме, денеңе укол салынды ма, таяқ жедің бе, жаңа жазалау бөлмесіне қамалдың ба, аваша жаңағы қордың ба, сол не көрдің, не қорлық көрдің, адамдар өлді ме, өлгенін көрдің бе, бақырған, шыңғырған, таяқ жегендерді көрдің бе, не естідің, не қойдың, таңертең не істейсің, түнде не істейсің, таңғы тамағың не, түскі тамағың не, кешкі тамағың не, қанша сағат ұйықтайсың, қашан демаласың, класқа барып сабақ оқыта ма, мәжбүрлі Қытай жазуын үйрете ме, Қытайдың нәндерді айтқыза ма, одан ары не істейсің, анау мынау қандай жала жапты, қандай сұрақ қойды, қанша рет терделдің, қанша рет түрме ауыстырдың, қанша рет қайғаладан қайғалаға жөткелдің, лагерде қаншадан болды, кімдер келіп, кімдер кетті, қазақ қанша, ұйғыр қанша, дүнген қанша, Қытай қанша, олар немен ұсталды, сен лагерде танитының бар ма, жоқ па, ақалай, көкелай, жеріңді тартып алды ма, үйіңді тартып алды ма, жайлау, қыстау, көктеу, күзеуіңді тартып алды ма, шаппалық жеріңді тартып алды ма, жоқ па, қысқасы саған қандай зиян келді, лагерден шыққан енді денсаулығың қалай, руханиятың қалай, ашуланшақ болдың ба, ұмытшақ болдың ба, ұйқың қашты ма, саған белгісіз дәрілер тамаққа қосып берді ме, тамақтың дәмі қалай, лагерде сол тамақ ішкеннен кейін қуанып, жаңағы 5-6 сағат мәз болып, уайымсыз жүріп, артынан қарның ашқанда уайымдай бастадың ба, сонда психикаға әсер ететін дәрілер берді ме, соған сезінесің ба, қысқасы осы, шыққаннан кейін бүйрегің қалай, бауырың қалай, жаңа өз-өзіңнен үрейленіп қорқып тұрасың ба, сол сияқты бүкіл сұрақтар бар, соған жаңағы өз еркіңізбенен ашық сұхбат берем десең ашық, жасырын сұхбат берем десеңіз жасырын сұхбат қабылдаймыз. Жасырын сұхбат тек саясатшыларға жаңағындай халықаралық сотқа беріледі, құпиялығы мүлде сақталынады, кейін осы Қытай коммунистерінен алынатын төлемге сіздің аты жөніңіз жазылады. Өзіңізге, ұрпағыңызға сол лагерде 1 жыл, 2 жыл, мүмкін кейбіреулер 3 жыл көрген қорлығыңызды айтасыз, сол бойынша сол жерде нақақ жаңа мәжбүрлі түрде денсаулығыңызға, физиологияңызға, көңіл күйіңізге, руханиятыңызға салған зардабы зияны үшін, қылмыссыз нақақ қамаған үшін, мәжбүрлеген үшін, үйрену деген, үйрету орталық деген атты жамылып түрмеге қамаған үшін, соның барлық үшін сізге төлем төлейді. Ол тек уақыт мәселесі. Осы туралы арнайы мәлімдемені таратып отырмыз. Бұл аудионы
тікелей жаңағы видео күйінде де, аудио күйінде де, интернетте бар жерге де, жоқ жерге де таратыңыздар. Шеткі алыс аймақта тұратындарға таныс біліс, жора жолдас, жерлес, туыс, құданың құдасы, құйрықтың сорпасы, алпыс апа, жетпіс жездеге бәріне жеткізіңіздер. Қытай көр аузында тұр, жанталасып тұр. Міне Қытайдың бүкіл дүниеден байланысы үзілді. Қызық өзі Қытай деген. Қытайдың сыртқы істер министрі міне Уаң И бүкіл Еуропаны аралап келді. Бірде бір елде қызу қарсы алынған жоқ. Тіпті кейбір елдердің сыртқы істер министрліктерімен жаңағы премьерлері кезігуден бас тартты. Уаң И бос барып, сол өзі барған елдегі өзі жатқан қонақ үйден телефонмен сөйлесті. Халық газетінде жазды. Уаң И бәлен елге барғанда жаңағы премьермен телефон арқылы сөйлесті деп. Бұл дағын өткен масқара жоқ дипломатияда. Тіпті қабылдап онымен кезіккен сыртқы істер министрлерінің барлығы Еуропа елдерінің Гонконг мәселесі, Тибет мәселесі, мұңғыл мәселесі, қазақ мәселесін көтерді әуелі. Сендер Шыңжаңда жағы азшылық түркі халықтарына қорлық көрсетіп жатсыңдар деді. Осының бәрін айтып Уаң И-дің жүйкесін жұқартты. Ой, өтіріктен жаңағы Қытайдың Шинхуа агенттігі өте табысты оралды дейді. Атасының басы жаңа ақша береміз, анау мына инвестиция саламыз, ақалай көкалай деп өтірік уәдесін үйіп төгіп барып, түк жоқ құралақан абыройын айрандай төгіп масқара болып қайтты. Американың тепкісіменен қазір бүкіл дүниежүзі Қытайдан бас тартуда. Еуропаның өз басында жаңа шайқалақтап Қытайдың юаніна қызыққанмен әсіресе Германия. Соңғы кезде олардың да тәубесі бойына келіп Қытайдың кім екенін білді. Енді сол Қытайдың кім екенін білгеннен кейін Қытайдан аражігін алыстатып жатыр. Қазір міне Қытайдың тауарына тиім көп. Зауыттар қаңырап қалды, тауарлары сол эскалаторында сасып құрттап жатыр. Қытайдың міне қазір енді ішкі айналыс дейтін сөзді тауып алды. Ми Шинхуан. Ішкі айналыс деген тауарды ішкі жаққа сатамыз. Пекин тауарын Шанхайға, Шанхайдың тауарын Пекинге деп былжырап жатыр. Ол деген сөз Маузудон заманындағы Бигуан Согуо, яғни есікті тарс жауып алып, Қытай өзімен өзі құрттап сол территорияның ішінде жатпақшы. Яғни Си Цзиньпиннің басшылығындағы Қытай қайтадан Маузудон заманындағы құлдыраған, шетелмен байланысы үзілген, халықарадағы зор өкер, жаңа көршілеріне жаңа территориялық талап қоятын, халықаралық дипломатияны аяқ асты ететін, ал халқы аш жалаңаш, жаңағы үрерге иті жоқ, сығарға биті жоқ, жаңағы қусирақ кедей болып өмір сүретін заманға келе жатыр. Бүкіл әлем Қытайдан бас тартуда. Өзі қызық, Гонконг Қытайдың айырылмас бір бөлшегі деп оттап-оттап Американы сындап еді. Америка алды да, онда Гонконгтың ерекшелігі мәртебесін алып тастаймыз, ол Қытайдың басқа қалалармен бірдей болады, тауарынан салық алынады, адамдарына ерекше баспана бермейміз, жаңағы визасыз кірмейтін болады деді. Гонконгтың бөлек паспорты бар ғой, Қытайға тәуелді болған. Сөйтіп еді, тағы Қытай тағы зарлады, Американың мақсаты арандату деп. Енді Америка түсінбей қалды. Ей, өзің Гонконг, Қытай, Қытай, Гонконг дедің. Енді мен онда Қытаймен бірдей екен деп Гонконгтың ерекше региондық статусын, мәртебесін алып тастадым. Оған не ренжисің деді. Жаңағы Американы Қытайдың жауы деді. Өткенде Халық газетінде Пампионы, Майк Пампион, Астанаға келіп, ана Қытайда туыстар, отбасы мүшелері қамалған қазақтармен кезігетін Майк Пампион бар ғой. Сол Майк Пампионы жаңа адамзаттың ортақ жауы деді. Жин Ли Гунди деп тұрып жазды. Енді бұл Маузудоң заманынан кейін бір елдің лауазымды тұлғасын өстіп сындау бұл енді бірінші рет болып тұр. Мау заман аяқтағаннан кейін бір шетелдің лауазымды тұлғасын сындау осындай болды. Оны өздері сөйтіп бақырып шақырып Халық газетінде күлге аунаған есек құсап аспанды шаңдатып аңырап-аңырап алғанымен артынан барды да жаңағы Майк Пампионға Уаң И шығып, біз жаңағы Америкамен қарым-қатынасты қалпына келтіруге дайынбыз деді. Міне, одан Си Цзиньпин өзінің сөйлеген сөзінде біз бүкіл дүниежүзімен қарым-қатынас жақсартуға дайынбыз деді. Міне, өзі адамзаттың жауы деп мақала жазды. Қысқасы, Қытай жынды боп қалды. Есі шығып қалды, не істерін білмейді. Өз ішінде өзінің надан топас жаңа ақпараттық кеңістігі құрсаулы халқына біз әлемде ең мықтымыз, мықты державамыз, бүкіл дүние біздің қаспаға, қабағымызға қарайды деп үгіттеп алып, енді Американың алдында жаңағы қожайынның алдында жорғалаған басыбайлы құлдай болып, жаңа кірерге есік шығар, ілінерге тесік таппай, жаңа аяғы күйген тауықша тыпырлап отырған жағдай осы болып тұр. Қытайдың халы қазір қиын, міне ол Америкасыз да біздің ішкі айналысымыз болады деді. Сөйтіп еді Америка алды болды, Қытай экономикасынан арыламыз, басы бүтін жаңа Қытай экономикасымен қарым қатынас түземіз деді. Оны тогу дейді, Қытайлар айтады, тогу деді. Сөйтіп еді алды да біз жаңағы Америкадан айырылмаймыз, Америка біздің ең сенімді одақтасымыз деп тағы сөйледі. Сонда қысқасы
Kıtay'dan diplomatlarının birisi bulay, birisi alay söylüyorken sözünü estip, ben öyleyim, Amerikalıların öz cındı bop kaldı, o deyim, mına Kıtay cındandı mı? Saudi'nin asınışıp, cındının sözünü söyleyip, birisi Pompeo adamzattın жауы деп, birisi karım-katnası jaksartamız деп, birisi Gangkong kiyilik bender, Gangkong Kıtay'dan teritoriyası деп, onda Kıtay'dan başka teritoriyası men birdey bolsun dese, ol tağı Amerikanın aramdık jospar деп, Kıskas Kıtay жаңағы esinden alcası bölüm altında jantalasıp, ağzına gelgen nottap kettin. Endi östüp jatkanda London'da tәуелсіз халықаралық соттың ұйымдастырылуы, бұл енді өте керемет дүние. Өте керемет. Телефон жапсаңшы. Өте керемет дүние. Енді осыған біз дәлел фактілерді дайындаймыз. Ол сотқа хат жазып жібердік, жауап келді. Енді сол сотқа біз ресми түрде бүкіл дәлел фактілерімізді жеткізіп береміз. Ал тағы да бұғанға дейін баспасөзге шықпаған басқа дәлел берем дегендер, жасырын сұхбат берем дегендер болса, Атажұрт еріктілерінің YouTube каналының астында, YouTube каналын екі рет түрсең астында ұзын сонар қалың телефон шығады. Біздің азаматтардың аты жөнімен телефон тұр. Өзіңіз көре алмасаңыз, кез келген бір көршіңізде жас балаға, "Әй, мына YouTube-тың нөмірі бар" дейді, "Қайда" десең, ана YouTube каналының астында кәдімгі комментарий сияқты жазу жазатын жер бар. Видео тұр ғой, видеоның астында бір мынандай үшбұрыш стрелка тұрады. Соны бисмилла деп мүбәрәк саусағыңызбен бір түртіп қойсаңыз, бүкіл телефон бітеп шыға келеді. Сол менің айтайын дегенім, жақсы жеңісті күндерде жүздесейік. Кім Қытай фашистеріне, Қытай коммунистеріне қарсы ең соңғы жеңістің мінберінде тұрамын десе, Құдай тағала соны сол жеңіс мінберінде бізбен бірге тұруға лайық десе, олар бізбен бірге болады. Ал кімде-кім бұл Қытай фашистерін, Қытай коммунистерін жеңген жеңіске лайық емес, сол құрметке лайық емес десе, Құдай тағала оны алжастырып, адастырып, бізден алыстатады. Бізбен бірге болыңыздар. Құдайдың сүйетін қарекетінде, Құдайға ұнайтын қарекетте бірге болайық, жеңісте бірге болайық. Бір діни әңгімен айта кетейік. Перғауынды елдің бәрі жек көреді. Кеше қалман қос жігіт бауырымыз алдың күні анау табағанда жүздескен кезде жайлауда бәріміз бір бас қосып сайрандадық қой, сонда айтады. Перғауынды елдің бәрі жек көреді дейді. Бәрі жүрегімен жек көреді. Перғауынды өзінен басқа ешкім жақсы көрмейді, тіпті оның балалары да әйелдері де. Перғауынның әйелі Асия анамыз бұл адамзат тарихындағы қасиетті кітаптарда аталған ең керемет әйел. Ал енді сол Перғауын бүкіл адамның жауы, Құдайдың жаңа дұшпаны болған Перғауын, мәңгілікке денесін қойып, сендерге үлгі қыламын деп Құранда аталған жауыз Перғауын, сол Перғауын ол бүкіл сондай сұмдық болды, өзін Құдай деп жариялады. Адамдардың бәрі оны жек көрді, бірақ олар үнсіз жек көрді, тілсіз жек көрді. Ал Перғауынды жек көрсең, шынайы жек көрсең, онда Құдайдың жіберген елшісі Мұса пайғамбермен бірге жүру керексің. Тура сол сияқты Перғауынды жек көру, осы Перғауын оңбады, Перғауын дұрыс емес, ақ көк, Перғауыннан көрген қорлығымай деп күңкілдеу пайда бермейді. Қарекетке көшу керекпіз. Қарекеттің өнімді әдісі халықаралық ұйымдар мен халықаралық адамдық құқық ұйымдар мен саяси ұйымдарменен, халықаралық медиа баспасөз құралдарымен етене жұмыс жасау. Үйіңізде отырып күңкілдегеніңіз, әйеліңіздің алдында диван батыр болып қылышыңызды аспанға білегеніңіз, немесе көрші қолаңызды жинап алып шешенсіп Қытай туралы лекция сөйлегеніңіз, той томалақта батырсынғаныңыздың бәрі бекер. Оның барлығы сол жаңа ауада ұшқан көбік сөз болып далада қалады, құмға құйған сумен тең болады. Нақтылы жұмыстың қарекеті дәлелмен, фактіменен бүкіл әлемдік қауымдастыққа жеткізу. Қазірше одан басқа өнімді жолды көріп отырған жоқпыз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар, күрес жолына келіңіздер. Біз енді тағы бір нәрсені айтамыз. Қытайдан әбден қорлық көріп, лагерде бір жыл, екі жыл түрмеде жатқан аяғына кісен, қолына темір кісендер кигізіліп, мойнына ажырғы салынған сол қазақтардың бәрінде рухани біраз қиыншылық бар, үрей, қорқыныш бар. Сол кісілерге қалған жастар, идеялық тәлім тәрбие жүргізіңіздер, үгіттеңіздер. Қытай Құдай емес, Қытай өзі құлау алдында тұр. Азғындайға білеген сәбеттің өзі бірақ күнде тасталқан болғанда, Қытай сәбеттен құдіретті емес. Қаруда жетпейді, ғалымыда жетпейді, қысқасы барлық мүмкіндік жағынан шектеулі. Бар болғаны олардың ақшасы көп болып отыр. Бал, айтайын деген сөзім осы.
Жағы тағы да Мұса пайғамбарға келеміз. Перғауынның тепкісінен қорлық көрген қауымын ертіп, құмда 40 жыл жүріп алады. Ана отандарына Израильге бірден жетпейді. Неге? Әбден Перғауында ұрпақтан ұрпаққа бәленбай ғасыр қорлық көрген алдыңғы буын сол 40 жылда қайтарып, өліп, таусылып, қорлық көрмеген ұрпақтың алды 40-қа келеді. Жастардың өзі 10 жас, 20 жасқа келеді. Яғни зұлымдық жоқ, жауыздық жоқ, таяқ жоқ, мәжбүрлі ажырғы жоқ, кісен жоқ, еркін айдалада құмда қаңғып жүріп өмір сүрген тайпаның еркіндікті азаттықтағы өскен қалқы алды 40-қа, алды арты 10-20-ға келеді. Осы қауым, яғни құлдықтың дәмін татпаған қауым, сол қауымның ең негізгі бөлігін айналған кезде барып, Израильге қайтып кепті дейді. Неге? Себебі тепкі көрген күшігінде таланған, көзін ашқаннан тек үстемнің таяғын жеп, ішер асқа жармай, киер киімге жармай, айтайын деген ойын ашық айта алмай, тілі буылған, руханияты құрсауланған адамдардан да ерлік пен батырлық дәмету қиындау. Оларға үлкен жұмыс керек, үгіт керек, тәрбие керек, енді оларды қозғау да оңай емес. Сондықтан бұл ұлттың жұмысы барымыз баршамыз бірігейік, бір болайық, жұдырықтай жұмылып отырып, сол жаңағы Қытайдың фашистік концлагерінің қылмысын ашатын дәлелдерді, фактілерді жинауға тырысайық. Білесіздер, карантиннің алдында қытайлар арнайы өздері тәрбиелеген Қазақстанға Қытайдың ақшасымен ұйымдастырылған түрде көшіп келіп, артынан ел жұртты аздырып өзімен бірге көшіп кетуге үгіттейтін бір топ қазақты жібергенін біз баяғыда лекциямызда тілге тие кеткенбіз. Сосын карантин келді де, ол қазақтар шекарада жабылып қалып, олар Қытайға кері көше алмай қалды. Оның алды мынау Шелек өңірінде, тағы осы Алматы облыс төңірегінде көшіп келді. Олардың жолын, шығынын, көш қаражатын бәрін Қытайдың идеологиясына жауапты ұлттық қауіпсіздік комитеті, тағы басқа ұйымдар көтерген. Оларға берілген міндет Қазақстанға көшіп келу, ұлан-асыр той жасау, тіпті үйді де сатып алу, содан бірақ күнде Қазақстанды жамандап, ойбай оңбаған екен, қиын екен, қағазбасты екен, бюрократ жемқор екен деп айналасындағы туыс-туған аздырып бірге көшіп кету. Оның бүкіл шығынын Қытай сөйтіп ақшасын берген. Мақсат Қытайдың қазағын Қазақстаннан аздыру, жергілікті қазақ пенен Қытай қазақтарының ортасына жік салу, сосын Қытайдың қазақтарын сенімсіз көрсету. Бұл да сол жаңағы бір топ қытайшылдарды осыдан 10-20 жыл бұрын Қазақстанға жіберіп, оларға Қытай диаспорасы ұйымын құрғызып, оларға міне Қытай қиналып жатыр, Қытайға қаржылай көмек ататқызайық деп, өздері қазақ болса да оларды Қытай диаспорасы деген мәртебе беріп, консулына шақырып, жаңа мойнынан құшақтатып, арақ ішкіздіріп, сөйтіп жергілікті ұлтшыл қазақтарға Қытай қазақтарының барлығы қытайшыл, Қытайдың шпиондары деген ұғымды, советтен қалған ұғымды қайталай бір мәрте сіңдіріп, өстіп шетелдің қазағын жергілікті қазақпенен ортасына от жақпақшы болған Қытай әлгіндей ұйымдасқан қазақтарды жіберіп, тағы бір мәрте қастығын істеді. Бұдан ілгері сонау 2009-2010 жылдары Қазақстанға келіп, неше түрлі себептермен жамба қалмай кері қайтқандарды Қытайдың қазақтары қарабет дейтін. Алтай жақта әуелі қарабеттер ауылы деген ауыл болған, қаланың шетінде үй жалдап тұратын. Сол неше түрлі бұнда келіп, жаңағы ойлағаны бола қоймай қайтып барғандарды сөйтетін. Ал енді сондайлардың санын көбейту үшін Қытайдың идеологтары осындай бір сұмдық жұмысқа кірісіпті. Естіп жатырмыз, Алматы облысында ауыл-ауылда қазір WeChat топтары, WhatsApp топтары құрылып, Қытайға кері көшеміз деп жатыр екен. Сол Қытайдың Қазақстандағы жансыздар, яғни Қытайда лагерь жоқ дейтіндер, Қытайда ешкім ұсталмады, лагерь жоқ, лагерь босатылды дейтіндер өткенде үндеу таратқанын білеміз. Өстіп Қытайдан келіп ап, негізі көшіп келейін демегендер, солар карантинде жатық қап, үй жоқ, күй жоқ, дәргерлік көмек жоқ, соларға біз ақша береміз, көмектесеміз деген бір аяқ астынан тырнақша ішіндегі атымтай жомарттар шыға келді. Оның ақшасы қайдан келді? Сол Қытай бәріне алдына 1000 юаннан, артына 500 юаннан ақша беріп, көшіп келіңдер деп жатыр екен. Ақшаны WeChat-тегі Хуңбау деген, яғни Қызылдорба деген интернет ақшасы арқылы лақтырып беріп жатыр екен. Алматыдағы саудагерлер өздерінің Қытайдың компаниялары жаңағы интернеттік ақшаны нақ ақшаға теңгемен айналдырып беріп жатыр екен. Бұның барлығы міне бізде дәлелдері бар, фактілері бар, дайындалды. Оның бәрін біз жаңағы дайын тұр. Сол азаматтар енді өстіп Қазақстанды Қытайда қазақтарға жек көрінішті көрсету үшін, оларды сол жерде басып бүтін ап деп айдаһардың аузына жұтып алу үшін сол айдаһардың осындай арамза қулықтары болып тұр. Сондықтан біз тағы да айтамыз,
Kıtay'dan josparlı türde jibergen kazaktarı. Kazakstan'a kelgen, endi sol josparlı türde elde dürlüktürü üşün keri köşömün dep top jasaktap uyumdastırıp jürgendör. Tağı baska da, jağağı Kazakstan'a köşüp kemegen, uakıtça gelip karantinde kamalıp kalgandarga biz akşa beremiz degenderdin barlığı Kıtay'dan Ulttık Kaupsuzdık Komitetinin josparı men planı. Osındaylardı körsöngüzdür bizge äşkereleñizdir. Olardın kim ekendigin, audioların, jazmaların, eger jinalıs açsa, uyumdaşsa, Taldıqorğan kölömünde, Şıgıs Kazakstan kölömünde, Almatı kölömünde uyumdaşsa, jiyin açsa, barıñızdar tipti bizde Kıtay'a köşömüz dep ağızdarında wäde berip uyumdarına, toptarına kiriñizdir. Olardın söylegen sözlerin zapis alıp alıñızdar, dıbıstarın jazıp alıñızdar, kim ekenin bilip alıñızdar, telefondarın barlığın bizge beriñizdir. Ultımızga karşı, memleketimizge karşı jumıs istep jatkan bul aramza aylakerlerdi Kıtay'dın jansızdarın biz dälildep faktisin barlığın тиісті мекемелерге тапсырамыз. Және бірі, ертеңгі бір сондай жақсы заман туғанда Қытай фашизміне еңбек еткендерді жазалайтын халықаралық трибуна, халықаралық сот құрылған кезде бұларды жазалаймыз. Бір нәрсені тағы қайталап айтамын. Кезінде неміс фашистері Францияны жаулап алды. Франция бір айдың ішінде тасталқан болып қалады. Сол кезде неміс фашистерінің Франциядағы уақытша үкіметі құрылды. Сол уақытша үкіметке жұмыс деген француздар. Бүкіл сол немістің Францияны жаулап басқарып тұрған бүкіл шенді әскери мансаптыларына тоқал болған, көңілдес болған, жаңағы ойнас болған қалың француздың жаңағы құжатты және құжатсыз жезөкшелері, жұлдыздары, модельдері, сұлу қыздары, солардың барлығы кейін екінші дүниежүзілік соғыс аяқтағаннан кейін Екінші дүниежүзілік соғыс аяқтағаннан кейін халықаралық фашизмге қарсы трибунада сотталды. Сотталды. Сол үкіметте жұмыс істегендер сотталды. Оларға тыңшы, шпион болғандар да сотталды. Сондықтан ол тек уақыт мәселесі. Қытай компартиясын фашистік ұйым деп, адамзатқа қарсы ұйым деп әлден батыс ақпараттар айтып жатыр, Помпео айтып жатыр, Майк Помпео айтты, Дональд Трамп айтты. Енді ол түбі халықаралық сот болады. Ол биыл ма, келер жыл ма, арғы жыл ма, ол түк те емес, тек уақыт мәселесі. Оны ешкім ғайыпты бір Құдайдан басқа ешкім білмейді. Бірақ солай болары сөзсіз. Енді сол халықаралық сот болғанда әр қандай бір жаман қазақ тапар, міне мынау еді, бұл қытайшыл еді, бұл осы Қытайда ештеңе болған жоқ, лагер жоқ деп еді, Қытайды судан, тұнық сүттен ақ деп еді деп ешкімді соттата алмаймыз. Оған дәлел керек. Дәлел үшін оның сөйлеген сөзі керек, факті керек. Сондықтан айналайын қазағым, дәл қазір біздің ішімізде атышулы болып, жаңағы ашыққа шығып, тыржалар таздың басында жорғалаған биттей болып, ашыққа шығып алып, мен қытайшылмын деп айғайлап жүрген бір 50 шақты қазақ бар. Және жасырын тымпиып алып, неше түрлі кәсіптерін дөңгелетіп, Қытайға жұмыс істеп, Қытайдан ақша тауып отырған, яғни шпион болып ақша тауып отырғандар бар. О идеологиясына жалданбалы жазғыш болып, әлеуметтік желіде қазақтың ортасына іріткі салып жүргендер бар. Қытайдан жаңа көшіп келгендерді, немесе лагерден шыққандарды қорқытып, үркітетіндер бар. Мысалы, біз талай адамды біле, біз өздеріңізге бұрынғы лекциямызда айтқанбыз, кім лагерден шығып әлі әйеліне жетпей, соның үйінде жаңағы қытайшылдардың атаманы тұрады екен, тазбасы жарқырап. Сонда оның шығатынын, Қазақстанға жететінін, қашан шекарадан өтетінін депті солар бірінші біледі, себеп қожайындар айтады ғой. Сосын барып айтады екен, үндемейсің, ата жұртқа жоламайсың, Серікжанға бармайсың, олар қауіпті, Қытайда көрген білгеніңді айтпайсың дейді екен. Міне, естіп жатырмыз оның бәрі айтылған сөз. Сондықтан біз ұлт ретінде тас түйін болып үйісіп қана осы Қытайдың әрбір басқан қадамын әшкерелеп қана оларды жеңе аламыз. Тағы бірі, жаңағы тұрған жеріңді жібер, адресіңді жібер, қай қала, қай ауыл, қай көшедесің, қай нөмірді үйдесің, көршің кім, телефонын жібер, балаң қай балабақшада, жетекшісі кім, балабақшаның телефонын бер дейтін Қытайдың қитұрқылығы тағы да жалғасып жатыр, өткенде айтқанбыз. Осындай қитұрқылықтың бәріне бір ғана жауап беріңіз. Сен менің Қазақстан жеке куәлігімді алу үшін аудан дәрежелі, облыс дәрежелі Қытайдың Ұлттық Қауіпсіздік Комитеті мен Қытайдың ішкі істер мекемелерінен, яғни Қытайдың сақшы мекемесінен таңбалы құжат жіберіңдер.
Пәленбай түгін Қазақстан Республикасының азаматтық жеке куәлігін бізге жіберіп берсін деген. Онсыз мен жібере алмаймын. Менің жеке куәлігімнің алды арты ол менің құпиялығым және Қазақстанның құпиялығы, мен бере алмаймын де. Көршің туралы берме. Бала шағаларыңның, мұғалімдері туралы берме. Қай көшеде екеніңді айтпа. Тіпті бізге жеткен сенімді ақпаратта жаңағы Қытайға кері көшті бүгіттейтін жансыздары осы Алматы мен Талдықорғанның арасында өте қауырт жұмыс істеп жатыр дейді. Солардың барлығын бізге әшкерелеңіздер. Құпиялықтарыңыз сақталады. Құпиялықтарыңыз сақталады. Бәріміз бір болып, ұлтымыз үшін, Қазақстанымыз үшін, отанымыз, жеріміз үшін, мемлекетіміз үшін жұмыс істейік. Сау болыңыздар. Құрметпен Серікжан Біләшұлы.